айыртау ауданында аңшы мылтығын заңсыз пайдаланған ер адам ұсталды 38 жастағы тұрғын еш жерде тіркелмеген 16 калибрлі қаруды туыстарының үйіндегі жертөледен тауып алдым деген мылтық тәркіленіп алынып баллистикалық сараптамаға жіберілді соңынан қазақстан республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 482 жүз бабының бірінші тармағы бойынша шара қолданылды. жалпы жыл басынан бері облыста заңсыз сақталған 62 қару тәркіленіп алынды азаматтық қаруды сақтау мен қайта тіркеу тәртібін бұзуға қатысты жүзден астам факт анықталды арнайы ұйымдастырылған акция сында полиция қызметкерлеріне тұрғындар өз еркімен жиырма үш қару әкеліп тапсырған